келесі барған жеріміз бір Ақтас жері болды. Негізі мен таң қалғаным, мен Ақтас бұлақ бар екен, таудың төбесінде екі бұлақ бар. Бірақ жаңа жекеменшік болып кеткен екен ана жер. Сосын арамызда деген енді сезімтал адамдар бар, көріпкелдік бар, ана жер кірленіп кеткен дейді. Анау деген тұрып жатқан адам, сұхбат алдым, 94 жылы осы жерде қолыма түсірдім деген сияқты әңгіме айтып отырды. Енді түнімен ұйықтамай шықты қан жерде. Өткен деген жын шайтандар ұйықтатқызбады ма, білмеймін не болғанын. Дұрыс, ол Сол түген. туралы негізі бұл жаңа Бақтыбек аға айтып тұрған, бұл деген Томирис кезінде анамыздың ставкасы болған дейді, ордасы болған дейді. Енді мен ол жағын қазір енді былай екен деп айта алмаймын, өйткені ол Ақтасқа мен барған жоқпын, бірақ естуім бар. Жалпы несін білем, енді ойпат киелі орын, енді бір жерден бір сондай қуат бөлінетін жерлер ғой. Сол ойпат жерлер деп айтады. Ол жерде енді Құран оқылған сайын біз мына Құран арқылы біз барлық нелер, ойпат жерлер тазартуымыз керек. Яғни киелі орын Тазарту екен, керек, иә. сіз бара салып соны бізден аламыз деген өзің бәрібір қате ұғымда, бірақ тазарту үшін халық сөзге таза бару керек. Бұл жерде не істейді енді? Іблис. Таза бару түгел, ана жердегі тұрған адамдар таза болуы. Мен ана тұрған адам таза екенін күмәнданып қалдым да. Өйткені жеке меншік қылып қойған, өз машинаңда қону үшін 700 теңге төлейсің, кіру үшін 300 теңге төлейсің. Енді мынау рухани жаңғыру деген. Негізі аға кешіресіз, негізі ондай деген жаңағы әулие жерлерді жекеменшікке беруге бола ма? Мен осыдан 2 жыл бұрын жазған. Егер де қазір осындай рухани, біз осындай мүмкін мұқтаждыққа келе жатырмыз, соған келеміз. Бірақ сол кездері біздің елбасымыз тосынан бір шешім шығарса, оған таң қалуға болмайды деп. Астарлыдан айтты. Неге? Себебі Ібіліс білім арқылы қалай да бізге тосу жасайды. Сендердің тура жолдарын отырып алам деген ғой. Сол білім арқылы қазір рухани жаңғырудың мақсаты не істеу керек? Біз қалай да қазақ халқы рухани ояндырмаудың несі да? О, ояндырмау үшін не? Дүниені араластыру керек. Егер де сенің ахырет ісіңе дүние араласты ма, сен ол кезде ахырет жоғалтасың. Ол тұрған, бұл өзгермейтін Құдайдың заңдылығы. Сен мына жүрегіңде мына берген садақаңды анаған көп беріп қойдым, осыдан не қылған ақшам таусылып қалама дейтін болсаң, сен садақаң шайылып кетеді да. Міндетсіме дегенде. Сол сияқты мынау әрбір біздің киелі орындарымызды қазақ халқы осындай қылып мына ақша төлейтін орын жеке меншік айналдырса, ол жерден айтпақшы, арыстанбабқа кіру үшін ақша төлеп билет кие қашады. Енді мынандай мысал бар. Қожа Ахмет Яссауиде кіру үшін ақша төлеп Біздің кіресің. әбу бақсы деген бақсы атамыз болған Ақтөбе жақта. Әкем айтады да, енді осы алтынның ішінен сол әбу бақсы дейді кезінде, Бұл бірақ мемлекет тарапынан енді бір сипатталған. соған сәйкес мынандай бір тәмсіл бір болған оқиға. Әбу бақсы сөзі біреу шақырады, көтеріледі, не қылады, соны бар емдейді екен. Неше түрлі хикмет көрсетеді, неше түрлі мынау киіз үй тігіп қояды да осы мылтықпен аттырады дейді, сондай сондай бір нелерді. Бала кезімде өзім көрдім дейді де, әкем айтады. Соны біз тесігінен шығалап қарап тұратынбыз дейді. Ана жасаған нәрсеге біз енді соны таң қалатынбыз дейді де. Біз қуып жібереді дейді. Бірақ сонда да келіп ана ненің киіздің тесіктерінен сығалап қараймыз дейді ана. Киіз үйдің ішінде. Сол әбу бақсы бір неге келген кезде бір ауру қызды емдеуге келген, сөйтсе бәйбішесімен келген, арбамен жүреді дейді, күздің күні дейді, өзі ақ тон киіп алады дейді, сөйтіп келгенде ақ киіз төсеп арбамен келген ғой. Келгенде сөйтіп ананың шипасын жасап үйіне қайтқан, бірақ ешқандай алмайды екен, дүние алмайды екен, мал да ештеме де алмайды екен да, керегі жоқ маған деп, кие қашып кетеді деп. Сөйтсе ана өзі ақ киіз дейді, осы әңгімені қазір қозғайын. ақ киізге неғылған үйіне келіп киіз көтеріп қалса, бір ақ қойды ішіне салып жіберген екен да аналар. Бұның бір ақ киіздің ішінде көрінбейді ғой. Білмеген сол кезде айтты, оқ депті, менен кие қашып кетті, енді ешқайда бармаймын, шақырған жерге барып сөйтіп хабар айтты, болды депті, өйткені мен дүние алып қойдым депті да. Міне көрдің ба, біздің бабаларымыздың өзі сондай нәрсе болған ғой. Дүние. Яғни бұл дегеніңіз айтып отырғаныңыз Құдаймен саудаласу ғой. Құдаймен. Қазір оған қазір келеміз аға. Келесі біздер тоқсаған жеріміз. Бабатікті енді қазіргі қазақтың қай жерін алса да өзінің бір ерекше бір мынау айтылым адамда осы әлемнің бүкіл мына негізгі қуаттардың жүйесі әлемге жүйесі қазақ жерінде бар. Сондықтан бұны енді қазіргі енді зираттаушылар не істейді? Өзің қай жерге өз көңіл түседі, қай жер жақсы дейді, қай жерде негізі жатты. болдыңыз ба ол жерде? Болдым ғой, ол жерде мен аңызын білесіз бе? 7-8 рет мен аңызын да білемін, оны халыққа да танымалды ғой енді ол. Енді сосын енді бұл жерде мынандай болды да, қазір аңыз емес, енді жалпы тарихы несі жазылып жатыр да, сол осы жерде бір дау туды. Осы мына сайттың беттерінде
Бабатчасыз ұру кім деген. Менде руынға бөлінеді қазақ. Яғни осыны білу керек қой енді. Ол қай деген тараған бап. Біреу айтты, ол сырттан келген деді, осындай деген, осындай осындай енді жазған мына білімділердің кітаптары көп қой. Мен осындай жағдайда бір рет барып сосын өзінен сұрадым да. Бабаткен. Құран оқып, түнде түнедім, сосын барып тілек тіледім да. Маған сонда айтты осындай бір дау тұрды да. Сол кезде айтты, мен маған қасымдағы неге көрсетті, мен басымды ай тасша баламай деп басымды сипапты да, қыпшақпын мен депті. Мен тегім қыпшақ депті. Баба түкші жасайсың тегі қыпшақ. Сон енді қазіргі осы тарихта жазылған көп нәрсенің бәрі рас, бірақ ол жерден тағы бір қателік не бар, ол жерде қазір баба түкші жасайсың қасында осы жағалы бабалар бар жатқан басы көтерілмей. Осы жағы ұмыт қалғанда, мына біз кезінде қазақ халқында сондай-сондай бір-біріне тартылған ғой, яғни өзінің тегіне қарай сондай жасырын зираттап сөлге зираттап солға көмілген. Қазір осы жағы тек баба түкті шәсізге барады да, қасындағы мынау жағалы бабалардың аты аталмай жатыр, көңілмен Құранға қосылмай жатыр. Бұл жердегі суда, мына балықта, сосын жылан көріп, осының бәрі хикметі ғой Алланың. Көрдік енді. Иә, көрдіңіз бе, осының бәрі хикметі. Бұл енді осының бәрін енді тамаша жер екен, негізі ұнап қалды, ауырысы жеңіл сондай. Бұл жердегі бір неге біз қазір мына ел билік рухани жаңғыру деді да, бүкіл мына соның ақшаға айналдырып жатыр, халықтың ниетінің бәрі сол табыстаумен келген адамдардың ұлтта, осының бәрі міне біздің ел биліктің қателігі, ертең бұның бәрі үлкен азынат, бұны барлық біздің осындай орындардың бәрі мемлекеттің қарауына өту керек. Өз жерде тегін қонақ жай болу керек. Ақтастан басқасы бәрінің бәрі мемлекет қарамағында. Керек енді мемлекет онан ақша алмау керек. Міне біздің салығымыздан, біздің осы міне садақа жәшік тұрсын, әркім ерікті болсын, Алла тағала оны басқа жағынан береді да. Біз мемлекет өз біздің осы салығымыздан мемлекеттің соны қамтамасыз ету керек та. Сол жерлерге сол мемлекеттің тарапынан айлық төлену керек. Бұл жердегінің бәрі ол тегін болу керек. Халық енді соны қажет адам осы мына қор құрып қойу керек та, мына байлар болсын, басқа ауқаттылар өздері ақ болғанда мына сол мемлекеттің шығынын өтеп береді. Бір екіншіден осы біз егерде әулиен билердің бәрін мемлекеттің қарамына өтіріп тегін қылып осыны қонақжай осының бәрін тегін қылатын болса, садақаны ол жинайтын енді адамдарын қойып қой, оны міндетті түрде ондай болатын болса, біздің мына ауа райымыз да өзгереді, жерден өнім де не қылады, ауыл шаруашылығы да өркендейді. Біздің алымыз, климатымыз өзгереді. Біз осындай мынау энергетик туралы мынау бәрі арзандайды. Жаңадан қазба байлықтар пайда болады. Бірақ бұны біздің мына ел басында отырған мына жетесіздер түсінбейді да айтқанда. Жете жоқ айтқанда. Ол үшін жете керек та. Жете деген өз ар ұятпен байланысты ғой. Ар ұят жоқ жерде жете болмайды ол. Ұяттан кішкентай қуат азайды дегенсе, жете жоғалып кетеді. Шынында Ақтас жерде болғанда бір өте жаман оқиға болды. Біз отырған жерге бұлаққа суға түсіп жатсақ, тау ешкілер мылтық атылған естілді да. Тау ешкілер қасында лағы бар, тұр тау ешкі бізге қарай жүгіріп келді де, бізді көріп қайдадан жүгіріп кетті. Сосын мен артынан жүгіріп барып көрейін дедім, қайда жүгіріп кеткен. Жүгіріп таудың ар жағына асып кетті. Одан кейін бір жеті атылған оқ естілді. Енді алыстан көріп тұр мотоциклмен, вообще ана тау ешкілерді қырып салды. 8 мамыр күні болды. Міне жаман жағдай көргенбіз. Осының бәрі неге қазіргі жағдайда біз енді мынау малдық деңгейдегі адамдар ғой себебі. Иә, малдық деңгей деген жалпы қазақ халқынан біз осы мына масқап келді, арабтың надандығы кірді. Бізде қазір бұрынғы немізден айырылып қалған біз тіптен мына құмырсқаның ұясының өзінің кезінде мына сопылықтың тақуалықтың несі құмырсқаның ұясының өзін бұзбаған. Мінекей ол болмайды деп міне. Құстың ұясын бұзбаған оның бәрін. Кезі мен ана шешем айтып отыратындығын, бұрын күні шалдар дейді, есіктің алдында дейді, сексеуіл, нелерін бәрі өсіп тұр дейді, соны дейді қарап санап кетеді дейді да, шалдар дейді. Қарғысы жібермейді. Иә, сонда бізге қамшы жақтызады дейді. Сонда барып дейді, ана қамшы жағасыңдар дейді да, есіктің алдында сексеуіл, жыңғыл бәрі тұрады дейді, жиде де тұрады дейді. Біз соған балта шаппаймыз, барып қамшыны шауып дейді, ірі-ірі дейді. Сол қамшынып, отынға қамшы жағатынбыз дейді. Сонда тоғайды бүлдіріп берген. Ананы көрдің ба, ешқандай ондай керексіз мына аңды аулатпаған. Міне осының бәрі айналып келген, ол аш емес немес, осының неге болды тұрған анау адамның жанымен байланысты ғой сол. Ешкі, елік, сол адам пана сұрап сендерге жүгіріп келді ғой. Көрдің ба? Пана сұрап келді, біз өріп қайтадан жүгірді. Қайттан келді, пана сұрап. Ол болды, кішкентай лағы бар, тұрт, не, тау ешкі.
Одан кейін жүгіріп кетті, таудың ар жағына, ар жағына атып тастады солар. Бұнда енді біз надандығымыз ұйысқан, неге заң шығармай ма, үкімет өйтпей ма деп. Қарап жүр ғой, өткенде оның бәрі әшинақ нәрсе де, анау заңға малдар ғана, адам хайуандық дәрежеге түскен кезде ғана адам заңға бағынады да қорқып. Ал енді адамдық деген біз заңға емес, біз адамдыққа бағынуымыз керек та. Біз қазір ел билігіміз қана халқын, қазақ халқын мал қылуға айналдырды да, малға айналды. Біз тек қана заңмен ғана, заңда бар ма, дұрыс заңда жоқ па, ой онда мынаны бұзуға болады екен дейді да. Ал адамдық саясатты кішкене жоқ, саясат емес. Бұл адамдықтың, біздің адамдықты қаз ар ұят ұждан деген бұрынғы ата дәстүрінің осыны бәрін жоғалтып жатырмыз. Рухани жаңғыру дегеннің өзі қарама қарсы соны жоғалтуға жұмыс істеп жатыр. Өйткені мынау әулиенбидің басының өзі сен ана билет алып кіретін болғаннан кейін ол болды. Сен ешқандай оны рухани жаңғыра алмайсың да, сатылғаннан кейін. Өйткені ана ниетіңді бұзады да. Сен садақаны бердім ғой дейсің да, ана ниетің. А кейбіреулер болады шынында дым жоқ, ауру. Біреулер бізді талай түсіміз еріп жүреді. Не солар енді анау 200 теңгесі болмаса басына кірмеу керек па? Зираттың басына. Міне көрдің ба? Ал көбісі мен сол сұрақты қойып едім басында. Біз ондайды кіреміз дейді де, айналайын ондай ар ұятты адам, сен 200 теңгеге бола сені кіргіш деп ешқашан сұрамайды. Сыртынан Құран оқиды да кете береді да. Мында ақшам жоқ қой, мен кіретін дейді да. Жақсы аға, мен де деген нәтижесін айтып кетейін. Барып келген оны жаңағы Құдаймен саудаласуға келіп тіреліп тұр ау деймін. Негізі Құдаймен саудаласу деген көбі түсінбей қалады ау деймін. Ол негізі деген сауап жинау ғой. Алланың берген сыйына жаңағы адал қызмет ету. Солай емес па? Жалпы Құранда айтқан бүкіл осы біздің құлшылығымыздың барлық нәрсенің бәрі екі игілікке ғана келіп тіреледі да. Екі игілік дегенде ол бір мына мен онда ата жол жазбасында мына отбасының өзінің берекеті. Мына семьяның өзінің отбасының берекеті, екінші игілік ол мынау өзіңнің қос қоғамға өмірге деген қарама ізгілікті, игілікті болу. Біз енді құрақ Құдай мен сауап жинадым дейді да, бұл сауап сауап емес ол жинаған. Оны қате ұғымда бұл керінше сен өзің тазарудан, ақталудан өтуді керек. Зираттауың болса, сен құрбандық шал, сен соны құрбандық бермен сауап жасадым деме шарақшыға, оның бәрі сен өзің саудаласуға жатады ғой. Құдайға сен ол сен ақталу. Құдаймен саудаласуға ол жатпайды, сен оны ақталуың болады. Ал енді Құдаймен саудаласу деген, енді сен өзің ізгілікті, игілікті істеріңді амалға айналдыру. Яғни сен енді ақталудан өттің, осындай нелерді өттің, Құдайдың барын мойынсындың, енді оның бір несі сол Құдайдан өз белгі хабарлары келе бастайды да, саған аянмен көрсетеді. Неге? Сауда деген солай болады. Бірінші сауданы Құдай бастайды, ал сен енді маған жақындаған керек, саған аянмен көрсетеді да, мынаны істе деп. Иә, біреуге айтқызады мынаны істе деп. Соны орындаған сайын мен соны Құдаймен саудаймын, мен әрбіреуіңе жол жоба түсіремін деген. Мен Құранда ашықтан ашқым, әрбіреуіңе жол жоба түсіремін. Әркім өзінің тағдырына байланысты өз жол жобасын аманатын алады. Сол аманатты орындау міне Құдаймен сауда болады. Сен аманатты орындадың ба, қиянат жасамаймын, міне Құдаймен сауда, Құдай саған жауап береді. Мінекей саған сен соны айтқан, сен құрбандықтарың, еттерің Құдайға үлгермейді деген. Сендердің ниеттерің жетеді деген да. Ниет деген не? Оны соны дұғаға айналдырып алғанбыз да. Ниет деген амал болу керек. Мен ниетім таза дейді да. Егер де сен оны, сен ниетіңді, жақсылығыңды амалға айналдырмасаң, оның тазалығына не пайда? Сен көкірегің тазалығына не пайда? Сен сол көкірегіңді сен амалға айналдырмасаң. Сондықтан енді әр заманның өзінің амалы бар. Біз анау трафарет кәдімгі тағы да. Имам ағзам өйткен екен, пәлен болып мына әулие сөйткен екен дейміз да, бұны бір бабаларымыз сөйткен, соны көшіріп аламыз, біз де сондай боламыз. Нақшбанды сөйткен екен, біз де сондай боламыз. Осының бәрі қате ұғым да. Бүгінгі заманға әулиелік керек та. Бүгінгі заманның керек. Бүгінгі осындай ол замандағы әулиелер дәл осындай арамның ортасында өмір сүрген жоқ. Бұл кездегі амал, мына сауап жинау деген осы арамдықпен күресу, оны Құранда бір ақ нәрсеменен, бір аятпен түсіндіріп кеткен. Ондай сабырлар, ондай қасиет деген, яғни Алламен саудаласатын, Алламенен сол неде тұратын, байланыста тұратын қасиет ерекше сабырларға береді деген. Олар жамандықты жақсылықпен кетіреді де, сол өкірде тұрған нәрсенің өзің досында болып кетеді. Міне сауда деген осы. Яғни біз жамандықты жамандықпен күресуіміз керек та. Міне Құдаймен сауда деген осы болады. Міне ал жамандықпен күресін, сен өзіңдегі жамандықты кетіруің керек. Өзіңдегі жамандықты көтергенде сен сауап жасадың деген, олай үшін қате ұғым да.
Сен ата-баба әруағын көтергенді мен Құдайға сауабын жасадым деген, ол қате, оны өткені, оны да тағы Құран шектеп қойған. Әркім өзінің қауын түзетпейінше, Алла оны түзетуші емес деген. Яғни сенің өзің жеті ата-бабаң әруағын көтеруді, сен оны міндеттеме Құдайға деген. Сен түзетмей ол үшін мен сен түзетпеймін деген. Көрдің бе? Сен түзетем, сен өз қауыңда өл түзе деп. Сондықтан біздің өзіміздің ішкі немізінде анаңыз айналып келгенде біз бүкіл қазақ бір ұлтпыз, бір ағайынның баласымыз да. Сондықтан бір-бірімізге жасаған жақсылығымызды біз енді ол Құдайға сауап жасап тағы да айта алмайды. Егер ар жоғары келгенде біз оны не істеуіміз керек? Біз енді өз ұлттық тұрғыда біздің ішіміздегі нәрсені ұмытуымыз керек, бірге жақсылықты оны Құдайдан қайтарып деу керек та. Біз енді сауапты қалай жасауымыз керек? Біз өзге ұлттарды түзеуіміз керек. Біз орыс тілімізге. Өзге айтпақшы, өзге ұлттарды келіп, жаңа бетін сипап, жаңа не істеп жүр? Ол енді осы сауапқа жатады мына. Өзге ұлтты біз енді, өзге ұлттың моласы біздің қазақтың дәстүрін көрсетіп, оны жақсылыққа жетелеу, мына жамандығын кетіру, міне осы сауапқа жатады. Ал біз енді қайдан бір-бірімізді түзегеніміз сауап дейміз да? Мына өзіміздің немісі, ой мен Құдайға әйелің түзеген сауап, оның бәрі әшейін ақымақтық та. Осы ұғымнан сосын енді тағы мынау осындай Құдаймен екі ортада саудаға дұғаны мен дұға жасап жатырмын, сен дұға жасаңдар ол сауапқа жатпайды. Ол тілеуді Алладан сұрау, тілемшектік та, ол сауапқа жатпайды. Сауап мына жамандықты жақсылыққа көтеру, мына игілікке жету. Соны Мұхаммед пайғамбарымыз ашық айтып кеткен. Екі игіліктен басқа біз не тілеп жүр дейсің деп. Сана отбасың болып, сол игілік арқылы сенің отбасыңа береке тігеді. Сен балдарың осы тектілігін дейсің, сондай игілік арқылы, сол арқылы сен өзің ағайын туғандарының жеті атаң ішіндегі соның бәрін аруақтарын басын көтересің, соны өз қауым дейсің. Оны не істейсің? Оны тек игілік арқылы жасайсың. Енді сен оны өзің өзің ақшаңменен осы зираттардың осының бәрі мен аруақтардың бәрісін көтеріп кетеді деген, ол да не? Өйткені біз мына сондықтан қазір ата жолында қасиет меңгеру дейді. Қасиет деген не ол? Ол қасиет меңгеріп жұртқа мақтану үшін емес, сол қасиеттің бір біріне қуат қосу да міне. Қазіргі мынау сенің жасап жатқан сауабың не? Осы сауабың мінекей. Өзіңнің неңменен мамандығын пайдаланып, өзің уақытыңды жұмсап, сен қазір осы мені халыққа қалтына шығаруға жәрдем беріп жатырсың. Яғни айтқанда менен не болады, мен ойдан шығарып жатқан жоқпын, сол ата бабамның аманатын жеткізіп жатырмын жұртқа. Міне осылай осы сауапқа жатады бұл енді. Сөз жүзінде біз мына өзіміздің ағайын туғандарымыздың мына ойын дұрысқа, жаңа жақсылыққа қарай бұруға әйтеуір септігіміз тисе, Алла тағала оларға осындай біздің айтқанымызға бір пәтуәлі болып жүректерін еріп, Алла тағала мынаны түсіндің ғой, осындай Айболат пен мына Тоқбергенге осындай айтқызып едім, сен соны ұғып едің деп, сен оны жүрегіңе алған адамға Алла тағала нұрын береді. Бұны біз ізде алмаймыз екеумізде. Біз тек мына осы айтқан сөзіміз сол ана жұрт қабылдап шынымен мойынсынса, шынымен мына Құдайдан келген шығар мынау деген болса, сол кезде Алла тағала оған нұрын береді. Ал жоқ, бұлардың керек жоқ боқтайтын болса, Алла оған азабын жібереді. Міне осылай қылып міне біз бір жағынан айтқанда мынау мен сендерге жазалаушылық қасиет беремін дейді да. Алла тағаланың өзінің уәдесі бар. Алла мына бір біріңе арқылы түзейім дейді. Мешіттерді, шіркеулерді сендердің бір біріңе арқылы қорғаймын деген. Я ол неге? Жазалаушылық қасиет береді. Бір жағынан қараған кезде егер де ешкімге мынау жамандық ойлама, тілің түзе, осындай не болып жұртқа тек жақсылықты айт, енді сені сол жамандайтын болса, Алла тағала оны өзі солай жаза береді. Міне осылай көрсеткенде. Жақсы, бір адамдар біраз хабарласып әңгімелерін айтып жатыр. Негізі жүрек ашу деген ашыватыр дейді, Алматыда бір жас. Аттарын айтпай ақ қояйын, аттарын жеке айтты. Білемін, Арал дейді, Әсем дейді, тағы Ақтөбеде оның бәрі келіп оның несіне жасады, қалдық өзін іздеп сұрап жатыр да. Не дейді да, жүрек ашып бірлай тұрсын, керуендерге тек шығарып жатыр дейді да, шығарып жатқанда жаңағы адам ертіп келсе оның үстіне жаңағы 10 мың теңге береді екен. В общем деген жаңағы нені саудаға айналдырып қойған сияқты көрінеді. Енді бұны былай жүрек ашу деген ағылдан басталды ғой. Енді ағылды біз алдық та, қазір көп жерде мына біздің ағылдың соңынан ағылды Құдайға айналдырып алдық, Тәңірге айналдырып алдық. Осы да дұрыс емес. Иманды болсын, енді ағылмен қатар жүрдік қой енді. Ағылдан екі ортаға тұрған болды, елші болып келді. Енді ол елшінің болмысы қандай болды, оған Алла тағала неге ағылға бер дегенді біз онда тергей алмаймыз да. Құдайдың ақылы да. Біз ақылымыз жетпейді.
шында қазақ арасында қарапайым өзінің арамызда жүрген бізбен бірге күнә жасайды, біреуін бізге боқтап сөйлейтін осындай адам алып та Алла тағала жүрек ашуға сондай нұрын өткізіп қойды. Бұл да бір не болған шығар, енді сынақ болған шығар. Сөйтіп Алла тағала осы ағылымыз арқылы мұғижан жүрек нұр берді. Яғни ол мөр арқылы әр адам жәннатқа жанғанады. Жәннатқа жанған жәннаттан нұр алады мінекей. Қазақ халқына көрсетті мінекей болады деп. Сөйте-сөйте енді біз оған сәйкес келмедік. Алланың берген нұр мұнай қалай осылай шаштық, дүниеге айналдырдық, бүлдірдік, бәріміз айналды, қазір қыспаққа түстік айналды. Яғни айналып кеткенде бізді Ибліс қақпанға түсіртті, енді оны қара күштерге таратуға Ибліс бізді мәжбүрлеп қойды да. Оны, адамдарға бармау керек та, оны ниеті дұрыс, тазаратын адамдарға бармау керек та, біз ана қалай осы салай жүрді, пұтында ешқандай несі жоқ, ешқандай дәрет жоқ адамдарға, мен кел алдында саған соған таратуға келдім. Енді қазір енді осы алдап отыр ғой, сондай нұрды дейді, ана отырған, я тазармаған, я ешқандай несі жоқ, мен сен кел дейді, мен саған жүрегің десем, сен кетінде ана Құдайдың сөзін жеткізесің дейді. Мінекей, осы ақымақтықта ол Құранда тұр ғой, Алла сендердің жүректеріңді мөрлейді, Алла сенде жүректеріңді мөрін ашады дегенде. Бұны Құдай ғана ашады Құранда. Алланың ісіне енді біз ешқандай рұқсатсыз осында жүрміз. Енді бұл жерде қандай? Бұл жерде енді жаңағы соған барушы да түбін жазасын алады. Оны жасаушы да жазасын алады. Барушы неге жазасын? Оған көрсетті ғой баны. Білімді көрсет. Біздерге айттырып отыр. Болмайды. Сонда да тыңдамай бар. Жүрек ашу жоқ па? Жүрек ашу жоқ. Неге? Жүректі Құдай ғана ашады, маңдай көзі ашу ғана бар. Қазір біз осы ағылдың кезінде ашылған сонда жүрек ашылғандардың белгісі барларды соны қайттан жалғаумен айналысып жатырмын Құран үнімен. Бәрі Құран үнімен жетінмен. Оны мен нақты түсіндіріп жатырмын. Оны бөлік қазір өзімше енді амал қылып, өз бірыңғай біз бұның бәрін қалып қайта бермейміз. Ол әңгімелерді сол ата жолымыздан аққу сұлтанға мен өзі насихатты қазір осы бейне жазбаны сөйтіп таратып жатырмын. Онда енді осы туралы айтылып жатырмын. Енді бұны қазір халыққа айтқанмен халық оны түсінбейді, көзі қарама қарсылық. Ана көп жағдайда арыстан баба маған айтқан сен айтпа дейді да маған. Маған сосын тыйым салды да айта берме дейді. Сосын мен сұрадым неге айта бермеймін ол деген бір құдірет Алла тағаланың қазаққа берген ғылымы ғой деп едім. Жүректеріңде қарсылығын оятасың деген жауап келді да. Сонда анау шындықты айтқан сайын керінше біз қазір осыны шындықты терең аша берген сайын ана кезінде Мұса пайғамбар ол неған шындық қой енді. Мұса пайғамбар шындықты айтқан сайын пирғауының жүрегі қасарса бастағанда. Қасарса берген асырында ақырында бар бүкіл соңында жоқ қауыммен теңізге жұтылып кетті. Ана Мұсамен. Мұса жеткен сондықтан мына Құдайдан келген хабардың өзін ғана өзің бір өлшеп не алмайтын болса енді қазір уақыт келді енді рұқсат берді айта беріңдер деп отыр. Өзің өлшеп қана бірақ тағы мен айтпайтын жаңағы байқамай айтып отырмын да енді. Бір әңгімені Яссауи бабамыз Мұхаммед пайғамбардың жалғасы екен реинкарнациядан осының бәрі қазақ талғанын бәрін оны мен қазір айтқанмен деп оны көбісі қабылдамайды көбісінде жүрек қарсылық пайда болады онан сайын яғни еріксіз болады яғни онан кім ұтылады онан біз ұтылмаймыз онан өзі өзін өзін азапқа ұстап береді байлап береді жақсы енді қазір енді құрметті мынау тыңдаушы маған халықтың арасынан көп сауалдар келіп жатыр айтылып жатқандар жатыр тіптен мақтап жатқандар жатыр ой ай болады екеуің осы біздің көзімізді ашыңдар деп мен осылай тыңдаймын да бір жағынан ішімнен сіздер үшін мен енді қайғырамын өйткені неге ол Құдайға жақындамай біз ай болады екеуміз ештеме істей алмаймыз бұны біз әшейін екі ортадағы себепшіміз сондықтан көбісі қыспаққа түстім түнде ұйықтай алмаймын мынандай иә жағдайым жолым байланып қалды дейді осылардың бәрі кілті әр адамның өзінде тұр өз ата бабаның әруағында тұр өзінің сенің амалыңда тұр сондықтан қазір оны түсіндіріп жатырмыз құрбандық қатым құран оқу ата жолына жалғану қалай да болса бір адамда болса біз әйтеуір жалғандық деп бір енді бір не сияқты болып жатқан менде бір тіленші жұртқа бірақ осындай садақа беруді үйрету зираттауды үйрету таза дәретпен жүруді үйрету осы арқылы біз енді осы қияметтің осы сынағынан аман қаламыз аман қалатындарымыз ал енді оған сенбегендеріңізге енді оған енді ешқандай да біздің деміз жоқ өкінішті бір атаның баласымыз бірақ қазақ халқы қазір көптеген нәсілдерге бөлініп тарам тарам болып кейін біреуіміз ағылшын біреуіміз неміс біреуіміз негр біреуіміз қытайға айналатын осы заман келді ал енді қазақ халқында аз ғана осы нәсілдер аз ғана осындай мына жетелі саналы іздеген өзін өзінің осы мынау шайтанның ордасын бұзып
жынның қорғанынан алып үлгендер, қана осында еркектердің соңына ерген әйелдер, мына көріпкел қасиетті әйелдер арқылы біз осы жақсы Құдай патшалығын қазақ елінде құруға осындай бір көпір болып болашағымызға жалғанамыз. Сондықтан әрбір осын бір ай жүрегінде шамалда осы ғалымның дәні бар азамат, әзірде еркек азаматтар ойланса екен. Бірінші, қазір еркек азаматтар осында көбісін етек басты болып кеттік, әйелдің айтқанымен жүріп кеттік бәріміз. Бәрі осы бүкіл әлемнің бәрі әйелдік мына пирдің басқаруында тұр, соған неғып кеттік. Сонан енді рухани ояну туралы елбасымыз дұрыс жолдаудың негізі дұрыс қой, енді негізі дұрыс, бірақ ішкі дүниесін түзейік енді. Соған ештен кеш жақсы ағайындар, мінекей мына қазір жаздың күні, жазға келіп тірелді, қыс болып жатыр. Мінекей осылардың бәрі айналып келгенде Бұқара халық сізбен біз қиналып жатырмыз. Бұдан байлар қиналып жатқан жоқ, жылы жерде отырған қаражат бар, бұдан кәдімгі қарапайым шаруа істеп жүрген біздер қиналып жатырмыз. Сондықтан өз күнімізді өзіміз ойлағанымыз, болашағымызды, ақыретімізді ойлағанымыз, ұрпағымызды ойлағанымыз болса ештен кеш жақсы деп бір амалға келгеніміз осы Рамазан айында Алла тағала бәрімізге бір осындай бір керемет бір иманға келмесек те бір бірін түсетіндей ұғымдылық, түсіну қабілетін берсе екен. Иман дегеніміз сол. Иманды болайық ағайындар. Әмин.